мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы өз жолдауында азаматтардың еңбек құқықтарының қорғалуын қатан қадағалауды тапсырды оның ішінде еңбек заңнамасының сақталуы еңбек қатынастары саласында туындаған дауларды болдырмау және алдын алу бағытында атырау облысының әкімі серік қатысуымен алқа отырысы өтті шараға қала және аудан прокурорлары жауапты мемлекеттік орган мен өңірдегі ірі мұнай компанияларының басшылары қатысты алқа отырсында жұмысшылар оның ішінде қазақстан азаматтарының еңбек құқтардың сақталуы еңбек дауларының алдын алу және өндірістік жарақаттарды болдырмау мәселелері талқыланды жиырмаға жуық кәсіпорын әкімшілік жауаптылыққа тартылып мыңнан астам жұмысшының құқтар қорғалып олардың 586 миллион теңге жалақсы өндірілген атырау облысының әкімі серік азаматтардың еңбек құқықтарын қорғау басты назарда екенін алқа отырысының қорытындысымен мемлекеттік органдарға аталған бағыттағы жұмыстарды күшейту және жұмыс берушілерге азаматтардың еңбек құқықтарын қатаң түрде сақтау тапсырылды